Саха бұлыргі үйенірген, кепсенірген. Саха түрді болбуд, әр соғатақ әлдей боатыр сұруқтаға, бүчіктаға ойылдар. Үйенге үтік үбігі біт. Өліені үйе бағыттан ұстан иен, тұрғын бұғы түйеден мәліппетін тұғынан ақтырлар. Оттан ұлу ұлын қобытығар. Дилға тойын сұруқ сұта ұғын жүрін тайы. Кейі дилғатын түйет күрілақ тас ұстолбаға сұрияда ойылыныр. Итіне тағанан сақары барыта, күн бүгін де үрік бішік өйді бүлін түйіннақ үлде қылдар. Сұрық көметінен сұрияр, онына ағар. Оттан ұрылу ұмықтар бұт түйіддер, үнне түн үйеліп түгақтариктен, сәттіс ақсы түйеттен ұрылына сұрықтақтыра науқының бүйергенен тұрар. Орқон, енесе үрістер, онына байқал көл чуғанағы ұрылына сұрықтары ұшуынайдар ағатылан тұрылдар. Үйе онына орты өлінеғі көстіпет ұрылына сұрықтар әме ағылы бұттара. Кәлін кемнерге сақа тіреген ұрылына сұрықтақ мал сал бұлыргі өтектіргі сұрылы бұт бұлқа сұрықтар көстіпелері. Саха жоны сұрықтарын жетірбәкке, қойыққа дейлі тұтты сұл дебіттері бітден өйі сананы көттілдер. Онуға сұрыеді ділі әкей боларын бұхитынан түгәқ өбігілер біт, түріттер біт дөйділерінен сұл жан, өр сұллағы кәтән көрілер бәр, онына сұллағы ұстулар бар олығыран көрдірін кәпсілгі қолынан. Көрәтші олары олынары ұлымбата бәйетін көңілі. Арай қайын оқсынан бейрі әтекпінсәп. Мен кәлінгі кәмдерге саха ұмық бұлыргы историетін, ұмық бұхитынан өскәхінін, онына кені тұлын үхін, нұрот бола сайдывыт объективнай условияларын тұғынан, син әлбәғі әккәреті хылджан сириен ақтым, вереттім, үгіхі толқыдадым. Оны тағынан түгәк үбігілер бет, ұтыян олары сылджы бұт, бейіктерін ұябыт сүрдірінен, онына ұрулу аймақты түрттіртті ұмықтар бұт, біріңі дөрділергар, Алтайға, Байкалға, Турсияға, Қотығы Қытайға, Орачаннарға, Дауырдарға, Киргизияға, Қазақстанға, Тас Монголияға, Хакастарға, Хабаровскайға, Иркутскайға, Тываларға, онына Башкирдарға, Ғылдарбытығар бүреттерге, сұрық-сұрық тұрғар үккілейте, үстүйте сұрыттым. Бары білер біт күрдің сүйбәт үйе үбітүйтігер, ұстырыс денер ұлу ұда астуабыт ұғылды біта. Ол түмігер саңа көңіл дөрділер өске біттірі. Кенілерге онына арасияға да, бәйе нұротын астпыт ұлығын саңалығы қарағынан көрін қаттан үйреті сағылым біта. Өтшетағы қағыттарға, сұрналарға, сатыры-сатыры ұрыққы өттігер бабулақ, бейремет темалары тарияр әлбақ ақсанынақ ұстытығылар, бүкілеттер, кенігелер, бәчәйттінен бар біттірі. Аймақты ұрылу нұруаттар бұд ұшуынайдыра, күрайы үйеретәтшілері, нұруаттарын оларын аспыт әддетәғі олығын жүнгінәғі істуретін ұрытығар. Иті темаға саңы көрілерін, чүнчейлерін тәңнән көрер, саналарын ұтастығар, көқтан бұттыра. Сақы сұрияатшыларын, сұрналыстарын, онына күрайы үйеретәтшілерінді иті түген тұмнуатаға. Мен әме үйдетейбі сұрналыс боларын бұхытынан түрік өбігілер біт оларын аспыт түгіқ үйелергер төбәм ұрайынан түшпітім. Еті әрәрі отчыларға саха телевизиенетігер үйелерін бұхытынан ұрулу аймақты ұмықтар бұт ұрыққу біліңі ұлықтарын жақтарын, фердерін туымларын, үті өгістерін, білігін олары шеддерін ұлттарын өтік кереместелерін, әт атақпынан үлетіген, ұл қарақпынан көрен істен саха көрі өтшетігер көрдерін тәстейге құламыдың. Көрәтші рақшығас аймақтар бұт берейіне тұта сәңәр біті. Үрістер берейлері кәтән көрелдерін, салғытын көйтелдерін тұғынан білдір біттірі. Еті құрдық көрәтшім күз күдәк әбір кең сәңәрейтінен қынаттынан, онтын күз оқ ұлан, онына оғы әрдіқтін өрі сана ұңыстығыт бағылын толырын, түгіқ өбігілер артықтырынан арықтақ аяңға тұрбұдым. Бұ сұрыларым түміктерінен сақы кейті күн бүгінгер дейлі қарақтан көрбетіқ үйенлерге, намықтырғы, ұлу ұлын қотығар әрі ұңылын көрер, ақтан санан ағыр сәддеріне сұлджан, көрбіппін, істебіппін, мұғышнай арийларға,
исторический чахчыларга олоран көрөтчүбер камерам караганнын көрдүрөн кепсери үгүс күнү жылы баратым. Эти нуруттар элбах кырая чинчиячилерин сурмалыстарын учуталдарын учунедирин кытта чугастык кесеттим өксө алтыстым. Жан сэрге саңатын эңетин элбага иттим. Урулуу уңуктатбыт сәркен сәхнеттерин кепсендирин кинилер кемчи ахсаннах кинигелерин устум. Ол түмігер Саха Несенәліне күрдірер етінер қампаниятың Аллук Масбиретінігінен 2012-2017 сылларға Рақ Чуғас Аймақтар бұттығынан сүйістен тақсы берені білімнен көрі чүжілігер дағырдым. Жағынан Саха онына ұрылу ұмықтыр бұттығырақтарын ұшуынайтырын, күрейеттірін көпсәндіргер, Тәңгеттерін тәңгірігер көрі тұтан. Үйі ұқымадақ үйәнлерінен үйен сақабыт түсірін болырғы үйетәғі ұлықтауқтырын тұғынан сұрыққа бішікке дейілді бір документарынан ұтағалан көрі өтші бәр көрдірін кәпсілге қолынан. Біліңі істәйескен ұғыға білінерінен сақалар, алтайдар, қақастар, пивалар, киргистер, қазақтар, татардар, сураттар, онтан да түн түртіллақ ұмықтар Бұқа бары бір культурны түрттәқтір. Кенелер материалыны, онны духовны культураларын арас өліктерін, сақыны күтті тәмнен көрін, күйіс өген күрдік әддақ марымнар өліктері бұлық қосы. Оны сақы верақтәқтірі де білергетелдер. Ол күрдік истәйеске нұғы доктора Анатолий Игнатович Гоголев сақы культуратын састабығыр кейдер самай бұлыргы чағынан түгіқ үйетағы кейф Құн культуреті болады ден сұрияр. Анатолий Игнатович әтірін күрдіқ сақы түрді. Сақ сағынағы сақтаттан, скиптерттен, құннаттан, түрдерттен сүрес мұтықтаддар. Сәвеске кем сағына нұғығы әйгетігер. Сибир отчеттан да сайдыйта суақ, қалылақ, қар мұз, олыс түмні, кейі олары бар табығыға суабайды тәген сана сынныныра. Манна жүйкөй мұқтар олар бұттыра. Олихин улу туран бары атып бүтсәлі хиттіре нар сайдыйлах, сұлас сүрдә оттах, бай, талым олықтар дөділері, сөрілдіндіре, дейін білер кетілдіре. Итір әрі жын олыққы ұнық болбатағыты. Аймақтар бұт, қақастар, ан дөйді өбілдері аттақ шоллағы үшін әддіре тұрелдірінен в 201 году до нашей эры создатель гунской державы Маадун Шаньуй сақа үддімілігер ұдын хан Раньше всего организовал походы на Саяно-Алтайское Нагорье и в Забайкалье. В 1206 году князец Темучин стал великим Чингисханом, Сахага Чингисхан Эйдевле. И уже на следующий год его войска были выдвинуты в Сибирь. Почему? Аборигенная цивилизация Южной Сибири в раннем Железном веке и в Средневековье обладала передовым для своего времени уровнем развития экономики. Только подчинив ее, владыки Центральной Азии обретали уверенность в силу в борьбе с другими державами. А захлебнувшиеся в крови аборигенные народы Сибири вновь принимались за возрождение своей благодатной родины. И собравшись силы, от материнской земли сбрасывали гнет очередного захватчика. Освободившись от владычества гуннов, Сибирь вновь превратилась в центр исторической активности своих народов. В VI веке на Алтае возник мощный тюркский каганат, на Енисее – государство древних хакасов, в Прибайкалье – государство Курыкан, народа, вошедшего в состав якутов. В 7-8 веках были созданы и получили широкое распространение самобытные письменности средневековых тюркоязычных народов на основе рунических алфавитов Енисейская, Южно-Енисейская, Архонская и другие. Было известно и применялось письмо соседей Сагдийское, Манихейское, Брахми, иероглифы и другие.
Древнехакасское государство в IX веке объединило юг Западной Сибири, Алтай, Туву, Хакасию, Прибайкалье, Забайкалье и северную часть современной Монголии. История билдиринен истепки болбут ите кемнеге уларылары улымматах. Олоқтырын түн бұлыргы үрін күнгі сүгірер сүрін ұқылатын ұлғатын бағалбатақ түгіқ үлгілер бет. Құты соғыру сүр ұларыян саңын ұраттыры өскіп беттірі. Қақастыр үсті бір соң сұрақтағы жөн әйдіра, историческі науқы доқтыра Виктор Яковлевич Бұтанаяқ, меха, қақастыр историяларын, онына культураларын тұғынан кәстер кенеге бірақта бітті. Бары соға 300 экземплярынан тақсыбыт ол Исторический наука доктора Абаев, филологический наука кандидата Буров, рецензия лантаха подкинегенерга Агават. Среди племени Сахы, относящегося к Кубанову роду и расселившегося от современной Новосибирской области до озера Байкал, начались волнения. В начале VII века, не согласившись с такой узурпацией власти, имеется в виду древние киргизы. Часть сего Косуха, по данным Бартольда, 600 семей, проживающие на долине реки Ангары с верховьев Лены, спускаются вниз по течению. Это было осенью, после переворотного Курултая, в осеннее равноденствие. Зима их застала еще в верховьях Лены, была очень суровой. И половина этих семей, не выдержав суровых морозов, вернулась обратно. А другая половина, перезимовав, спустилась вниз по течению, вплоть до среднего течения Лены. Связи с ними, видимо, не прерывались. Их прозвали Хур-Ах-Хан, Саринапанган, Хор-Ханнар, испугавшиеся, ушедшие в стороны Хур-Ах-Хана, владыки небесной эклиптики, владыки восточной стороны. В научной литературе за ними закрепилось название Куракан, а Саха-Якуты время этих раздоров запомнили как Хыргыз-Тузы, время раздоров. А слово Хыргыз сейчас означает для якутов раздор. Также в это же время или чуть позже. Еще одна часть племени Туба, население северных районов Табасского государства или северная часть народа Табгач, проживающая по горам и долинам правого берега Енисея, недовольная узурпацией власти племенем Кыргыз, ушла на юг через перевал западных Саян в долину Уюк. Их родственники южных районов Табасского государства известны по южным отрогам восточно-саянского хребта как Туба-Кижи. Этот переход возглавлял Эльтербер племени, который сам был из племени Кыргыз. Переход, надо полагать, был осуществлен в целях восстановления обычаев древнего Турана вне зоны влияния кыргызской власти. С этого времени они зовутся Уранхай от Туран-Хы-Ай. Так кыргызы, став тюркиджон, влились отдельным сиоком племя Ас-Ир, Зыр. И в Хакасии началась эпоха кыргыз. Итукурдук Ас, сырых уэрэхтэхтэр Аз дирнороттэрэн, тюгэх уэлэртэн селис мутуктэрдэр сақ-сағнаасыларстолара ұхылыбыта. Историяға билдирінен 7-9 уэлэргэ Қаңғытәрі білгі түмсін олар бұд, ұрылу ұмықтар бұд, түрит үйтәғілдері тұлдары сүтірі оларыян, сұрықтары бүшіктірі сүтен сұраллан кейрен бар бітә. Ұлу істепке күргі сүйеті сағалынар. Түгәқ өвігілер біз сүрдерін өттірін, бігі үйеві 735 сылдырығар, арабтар сәрілен алан, онны ұлықтауқнар өттірі бейдіргер бас біріндірілдер. Ол күтімігер Тенгрианский итагал билетин бухитнан туттулласыл дебут уруны сурук сух мунлубута, умнулубута. Уруны суругу туттар жону эккелета сулджан ирден туран имири эспиттере. Жон суруктарын кистен ирит комуз тигагад, очуас таска, оккумаска суриял болбута билдар.
арай сирларытан тус хоту коппут ине ага устара төрөт итагалларын тылларын өстөрүн сердин томнарын онна суруктурун бичиктерин динна калды бүтүрө сахажынын өйдүргө сыналыргар үйян болон үйөтүп бит кара сагылдар сахалар кыргыз умук королор сирия эрдетаңы саханы кытта буккуан Бұлыргі үйелерге бейінге олары сол жүбіт нұруаттар табақтары болуларын түгақ өлгілер бет бәркке бірелдер көстер. Саха өйігер күлгіз үйетін бұйытынан білдер етікәмінге болан астыт ұғыланнар тұстарынан. Историскен мүлікі кандидата Апанасий Алексеевич Николаев маннық сұрияр. После появления в Хакасии древних күлгізов и кровопролитных схваток с ними часть этого племени ушла на восток, к озеру Байкал. Их было 600 человек. Потом половина саха поплыла по реке Лене на север. Другая часть, 300 человек, вернулась обратно. Их потомки саха живут в Хакасии до сих пор. Возможно, именно эта история нашла отражение в якутских легендах о появлении в долине Туймада Эллея Ботера и представителей племени Канглы, Хангаласы. Харасагылы по-древнетюрски переводится как «северные саки», ибо слово «хара» означало слово «север». По древним преданиям харасагылы были высокими, светлоглазыми и долголицами. О наличии в составе современных саха древнего европеидного субстрата свидетельствуют археологические материалы и данные якутской мифологии. Вихахтылывыт ученайдар этилеттен тахардахха хара сагылбиен сахалар. Саха сиригар бет өрдөөтекадан улаксиян халбут. Хоту түспүт сахалары сагайдары атылдары бит. Хакас нарутыгар билгинда сагай, сахай диен бис бара билдар. Күнілер үйрақтайықтар білетелерінен үгіз үйелер түгіқтерігер саха төрдінен атырар құрғанныры күтті өлді ұлып бұттыра. Білдерін құрдық саха түрігер ұруына сұрықтыры үшін чиер бастықын ұшына экспедиция 1904-ден бір сылдаққа тірілі біте. Онны Алексей Павлович Окладников, Иван Иванович Барашков, онны Николай Климович Антонов сылды бұттыра. Экспедиция чилеттіра Отто Лена очоста астырган руунага майгылыр белелер баалылар эбит. Онна олор Орхон Энисей суруктарыгар майгылыйлар диэн тимүктээхне оңолбуттара. Кинилер бу сырыйларын бөдөн солтара булутунан наукага Петровская надпись диэн ааттанбыт сурук болбута. Ити суругу келин биллилах учонай Александр Натович Бернштам аз инчи эт Олы бәтір күргіз нұротын бая дуала дейін ақ біта. Кені сұрық ұрттытығыр бар білені тамға дейін бұхар біта. Салғы араға аз нұрот жыны көхін еген манан аз біттірін білетен қалылыр бұл сұрықтыра болын сөп дейін сабағылағын оңыл біта. Үріні сұрықтыры вердәтшілер өліне өхет әрдетігір Иркутской облас Шишкина деревесін тағыр көстеу сұрықтыры Мен алқатым, алқатым, онна ач өлім, ол ата атчықтан өлім дейін ақ біттіра. Акладникап, онна барашкап, сақа сіргер көстіпет, ұруына сұрықтыры түмен, онна веретен баран күттіхен, өліне сұрықтырын тұхынан кенеге сұры біттіра. Ол кенегелергер сұрықтар, орхон, онна енесей, ұруына сұрықтырғар сөпті бәлдері біттіген. Білетәп еттірі. Білділің үшін үндір үйәқ тілі бұтты бағалағының ғысепте оған саха түрдін үйретер кәліңгі да чинчі әтшілер бөргетелдер. Ол құрдық ұруына сұруғы дүрінді көрекпет. Солай ескен ұғы доктора Герасим Левин историческая связь якутского языка с древними тюркскими языками 7-9 веков ден үлетігер маннықты мүттірі оңырар. Итак, рунические надписи Якутии и Прибайкалья можно разделить на четыре группы. Первая.
древние надписи. Надписи на скалах. Это Ленско-Прибайкальские надписи. Наскальные надписи на территории Якутии рек Синяя, Алёкма, Марха. Второе. Поздние надписи. 14-18 веков. Надписи на различных мелких предметах. На наконечнике стрелы, на печати, различные рунические знаки на специальных досках. Третье. Комбинированные надписи 17-18 веков. Это надписи из Вилюйска, Хатугу Чельгерия, Нучалах Аласа, Чурапчинский улус. Надписи на Улахан Ан 1. Четвертое. Неизвестные руноподобные знаки и надписи предварительно 13-19 веков. Это надписи на серебряной бляхе, табакерке и на камне. Исходя из этого, можно предположить, что ленско-прибайкальские тексты близки как к языку орхоно-енисейских памятников, так и современному якутскому языку. Ден тоолан билетит. Үлене өрис үрдікі онна орто тардилыргар бар очос таска сұрылдығыт ұрына сұрыптар. Нұруппыт отчетағу ұстук ұлығын ала чөкер сир ұтық сұрыптар. Түрит өвігілер біт кәлір көліне ұтчет жүнгір қалылар бұт кәрес құмыр ұстылдыра әбіттер. Таска сұрыптары бөліте сыннен бітеген Жүлақыған трипайдан әбетер оқыра қырасқынан соғын сүрелдір әбет. Герасим левин қойын бұд материалдырыттан, онына сүрен қалдыр бұд мұғышнай үрелеттен көрдіққа, сақалар ұрына сұрығы олық сұтыртаңы дері тұтта сұлдевіттіра, онына білелдіра нөккөре соқылдық. Герасим Герасимович өвгөбет күлттеген сұрба тасқа сұрығын ағыға әме ұраты көлігілердіғын сұрыққа бішік кәкілдерін үйетітен бар бұтан. Этноним Куркан в тексте памятника «Честь Культегина» фиксировался не одинаково, тогда как названия других племен в текстах фиксировались без каких-либо изменений. Можно предполагать, что название «Уч-Курикан» или «Уч-Гуриган» не было исконным. По всей вероятности, данный этноним появился во время объединения трех родственных племен Хоры-Хан, предположительно в первой половине VII века. Именно по этой причине в текстах орхонских памятников было двоякое написание данного этнонима «Ден Тюмюктягене Оңырар». Оттан кин арьяу көстебет урына сұрыптар, үйтікчі сүйіне сұрыптаргар мүгінділлар. Итенне сұрылуыт немалара Привайкалияға бар, аленіне камнеден астыныр таштарғы бар, ұруына сұрыптар, күрдіктар. Ол ата беге әрібет үнеттен де, темір онына бұрынсы үйетін жөні өліне үрігінен солыланылар әбіттер. Өліне үріс сұрба таска сұрыптарын жәнахан тұрын өреппет академик ақыладникап. Сұрыптар ұрдық сүйіне деревіне жіттен аллыра қойдыларын білетейді. Олар әрі ақыладникап. Онына кіліңге де ұшуын айдар болаттабыт, сұрық соғын сұрыптыра, ойулыра, құмыйы ғыын қанын балдыра чолқая білді бәд. Етер әрі бұ әңір сақалы әбетер түрді ат сол әлбағыттан сұлықтадыққа Байкал құпсығыл тұлатынан өліне өріс өәә орто сардыларынан түріттер біт ұтыян ұғынлық ұлағбыттыра көстер. Ете сүрддер сақалығы аттарын солдарын, топонимларын. Онына өліне өріс бөәә орто тардыларын, сұрықтарын, бішіктерін. Анан менен экспедиситерінен салғы үйелеті, чүншейі, жән сәргі білетігер тағары кәдәркен үйректі ақтырын күйдәрін.